Жастардың жанашырмен кездесуге келген Кентау жастары қаладағы Шамшы Қалдаяқов атындағы мәдениет сарайында бас қосты. Алғы сөзді алған қала әкімінің орынбасары Әділ Әуелбеков қала жетістігіне тоқталып өтті. Сонымен қатар Кентау қаласының білім саласы бойынша 3 жыл қатарынан ұлттық бірыңғай тестілеуден ең жоғары көрсеткішке ие екенін де атап өтті. Қазіргі таңда 22 мыңнан астам жастар бар. Биылдың өзінде қарап отырсақ, мыңнан аса оқушылар менен мектепті бітіреді екен және колледжді барлығын жалпы бітіруші түлектеріміз мыңнан астам. Жалпы мен айта кетсем, қаламыз соңғы 4 жылда ұлттық бірыңғай тестте әрдайым бірінші орында келе жатыр. Оны мақтанышпен айтамыз. Қазақ жастарының жанашыры Мұрат Әбенов жастармен болашақта қай мамандықты таңдау, қай салада белсенді жұмыс жасау керектігіне тоқталып, жан-жақты ойымен бөлісті. Экономикамыз әрғай даму үшін бізге шикізаттан қашуымыз керек. Шикізатқа тәуелді болатын болса, қазіргі жағдай туындайды. Қазір білесіздер, кризис болып жатыр. Кризис неге болды? Біз тек қана мұнайға сеніп қалып отырмыз, бүкіл мемлекет болды. Мұнайдың бағасы жоғары болған кезде керемет жүрді. Бәріміз бір данышпан сияқты өзіміз сезіндік, бәріміздің айлығымыз жоғары, жағдайымыз жақсы, көбінесе барлығы бірдей емес қой. Мен мұнайдың бағасы түсті, бәріміз сезіндік. Біз шынымен де дүние жүзіндегі нарықта біз қанша тұрамыз, әрқайсы адам еңбегі қанша тұрады. Біз байқағанымыз Қазақстан азаматтарының жұмыс сапасы төмен. Дүние жүзінде біз конкуренцияға шыдамаймыз. Біздің шығарған өнім, біздің жасаған қызметіміз көп жерде жақсы бағаланбайды. Себептері біз тиімді жұмыс істеуді қазір көбісіміз білмей қалдық. Жалпы серпін 2050 бағдарламасы бойынша былтыр 2050 грант бөлінген. Оның 1000-ы орта оқу орнына берілсе, 1050-ы жоғары оқу орнына берілген. Бағдарламаның мақсаты – өсімі мол оңтүстік жастарын адам саны аз, жұмыс қолы жетіспейтін солтүстік батыс, шығыс өңірінде оқытып, болашақта жұмыс орындарымен қамтамасыз ету. Енді бұл бағдарламамен түскен жастар, бұл президенттің бағдарламасы, сол себептен көбісі сол атағы бар, соның бір үлкен мақтанышы бар президент бағдарламасы. Сол себептен бұл бағдарлама жақсы қолдауын тапты, ары қарай дәл осындай одан да жоғары деңгеймен дамиды деп өзім ойлаймын. Жастарды сол барған жерінде қалдыру үшін қосымша әлеуметтік қолдау мәселелері, жаңағы тұрғын үй мәселесі бойынша, жас отбасына көмектесу мәселесі бойынша, жерде жерсіндіру мәселесі бойынша сондай әртүрлі шаралар жоспарлануда, әлі толық шешімдер шыққан жоқ, мен оны алдын ала айтуыма болмайды. Дегенмен де осындай бір жеңілдік шаралары, себебі енді бұл бағдарламамен бар түскен балдар өздері ерекше болады, себебі үйінде отырмай ата-анасының қасынан шығып кетіп түскен балалар, ол әрине бір жағынан бұл талантты, біліміне сенетін, екінші жағы ол тәуекелшіл жастар, батыл жастар. Жалпы елімізде 570-ке жуық мамандықтар бар, оның 100-мен ғана жастар таныс, дейді Мұрат Абдулламитұлы. Осы аясында жастардан түскен сауалға жастар жанашыры ақпараттың жеткілікті тарамауынан көп мамандықтан жастар біле бермейді, әсіресе техникалық салаларда. Дәл қазір еліміз осы мамандарға тапшы. Инновация мен индустрия ол мемлекет дамуының негізгі күре тамыры болып саналады. Сондықтан да техникалық мамандықтарға көңіл бөліп жатқан сол себептен, біріншіден сол себептен, екіншіден қазіргі таңда осы мемлекетіміздің озық техникасы болсын, технологиялар болсын, және де бір басқа елдің өнімі болсын, ол басқа елге біз жалтақтамай, оны өзіміздің отанымызда, тәуелсіз Қазақстанымызда шығарып, оны шығарып, біз тек қана отандық өніммен жұмыс жасауымыз керек. Қазіргі мемлекет басшысының басты талабы осы. Елбасының бағдарламасымен жүзеге асып отырған серпін 2050 бағдарламасы үлкен серпіліс беруде. Өткен жылы бір грантқа 5 адамнан болса, биылғы жылы 7 адамнан болатын көрінеді. Кәсіптік маманның қажет екенін елбасы жуырдағы жолдауында да атап өткен болатын. Елбасы индустриализация қайта айтып отыр. Соны елді дамыту керек. Әйелді бүкіл машина істейтін зауыттарды көбейту керек. Мұны жақсы машина шығаруымыз керек, жақсы станок шығаруымыз керек. Сол кезде бізде мынау кризис деген аномалия деген бізде жоқ болады.
Сол үшін енді әлі кешіміз, жастарды үйретіп жатырмыз. Осылайша алқалы жиында жастар салмақты ой түйді деп ойлаймыз. Еліміздің өсіп өркендеуінде көп мамандардың қажет екенін жеткізген ел жанашыры жиынға қатысқан аға буындар дұрыс бағытты таңдауға шақырды. Жанна Әлімбаева, Әубәкір Нарбайұлы, Тұран, Түркістан.